Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы қала жолдарының сапасы туралы болмақ. Хабарға Орал қаласы тұрғын үй-коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің жол секторының меңгерушісі Ерлан Ерғалиұлы Шайхип қатысып отыр. Тақырыпқа сұрақтарыңыз болса, 28-58-69 телефонына, не болмаса 8-700-028-58-69 WhatsApp желісіне жаңақ жазбаша түрде ғана сұрақтарыңыз жіберулеріңізге болады. Студиямызға қош келдіңіз. Енді соңғы жылдары халықтың әлеуметтік мәселелерін шешу, өмір сүру сапасын жақсарту мақсатында Орал қаласында көп деген ауқымды жұмыстар жасалып жатқанын көзі қарақты көрермендеріміз көріп отыр. Енді қаланың қазіргі уақытта біраз бөлігінде осы инфрақұрылым жұмыстарын жақсартумен бірге мынау жол сапасын жақсартуға айрықша мән беріліп жатыр. Қазіргі таңда біраз көшелер жабылмаса да жөндеу жұмыстар жасалып жатқанын көріп отырмыз. Биылғы жыл осы қанша көше жөндеуге, қанша көшеде жаңағы жол салынады, оның қаншасы орташа жөндеу дейсіз, енді өздеріңіздің тілдеріңізбен айтқанда жай жөндеу дейміз. Осы бағытта толыққанды ақпарат берсеңіз, оған қанша техника, қанша адам жұмылдырылып жатыр, қазіргі таңда жабық көшелер бар ма, әлде осылай көшелерді бір қалыпқа келтіріп, реттеп, белгілі бір санаулы күндердің ішінде сапалы жол салуға мән беріп жатыр ма, осы жайында айта отырсаңыз. Саламатсыздар ма? Енді бүгінгі таңда бізде Орал қаласында 700 километр 690-ның үстінде 700-ге жақын километр жол бар. Қала ішіндегі жол. Қала ішілік жолдар. Қала ішілік жолдары, ол сол 690-да жеті, сондай бүгінгі таңда жол бар. Соның деген 500 шақырымы қатты асфальтталған. 200 шақырымы, 200-ге жоқ шақырымы асфальт мүлдем жоқ көшелер. Енді өздеріңізге мәлім, қазіргі таңда біздерде Орал қаласы бойынша орташа жөндеу деп, средний ремонт деп аталады, орташа жөндеу жұмыстар жүргізіліп жатыр. Назарбаев даңғылы, Исатай Махамбет салынып жатқан жолдар, Кердері көшесі бар, осы қаланың орталық бөлігінде Лермонтов, Некрасов көшелері салынып, қаланың солтүстік шығыс бағытында Тәуелсіздік көшесін айтуға болады, толықтай бітірілді. Қызылжар көшесі бар, Алаш Абдолу көшесі бар, Алматы көшесі бар, Тюленин көшелері толықтай жұмыстар аяқталып болды, олардың жұмыстар бітті. Енді негізгі жаңағы одан бөлек бізде биыл 4 аудан шағын аудандар, 6-шы шағын аудан, 4-шы шағын аудан, строитель шағын аудан, сосын Северо-Восток шағын аудандарын, олардың ішіндегі жұмыстарымыз бар. Қазіргі таңда олардың жұмыстары басталып жатыр. Үйлердің арасындағы жолдар, мектептің арасындағы жолдар, енді мына бізде қазіргі таңда мына орташа жөндеудің жүріп жатқан жерлердің көпшілігі ол магистралдық жолдар. Мектепке баратын жер, балабақша, сосын автобус жүретін жерлердің барлығы сол орташа жөндеумен жұмыстар жүргізіліп жатыр қазіргі уақытта. Енді ол бұл жерде айта кететін болсақ, 100-ге тарта техника жұмыс жасап жатыр. Енді жалпы 2023 жылға 20 орташа жөндеу берілген болатын. Соның қазіргі таңда тек қана 12-сі не қаражат бөлініп тұр. Енді қалған 8 жоба пока белгісіз болып тұр. Енді қаражат берілсе, ол жоба болады. Жалпы тікелей эфир барысында көрермендердің көбіне осы қалашылық жолдарға қатысты сұрақтар көп болады. Өйткені өзіңіз білесіз, соңғы жылдары қаланың сыртындағы кенттерде, жаңағы ықшам аудандарда
халықтың саны көбейіп, қоныстанушылардың қатары жыл сайын артып отыр. Енді байқаймыз, сол шағын аудандарда, жаңа Деркөл бағытындағы үміт дейміз, тағы да басқа енді Балауса дейміз, шағын аудандар көп қой. Соларының біразына осы жол салынып, қазір осы сұрақтардың саны азая бастаған секілді. Қазір бізге осы бағытта сұрақ қоятын көрермендеріміздің де кішкене қатар азайып келе жатыр. Енді жаңа айтып отырғандай, бұлған арнайы бөлінетін қаржы болады. Бір жыл бұрын жаңағы жобалық сметалық құжаттамасы әзірленеді бірнеше жыл бұрын. Содан кейін жоспар бойынша, мысалы өзіңіз айтып отырғандай, мына көше, мына көше деген секілді. Нақты қай көшенің жолдарында қазір енді әлде күрделі проблемалар қалыптасып отыр? Енді ол қазіргі таңда мен сізге жалпылама айтайын. Аудан-аудандарға бөліп, мысалы, біздерде көрені дейді. Вот сол жақтарда, мысалы, жол мүлдем жолдар жоқ ше. Мүлдем жолдар жоқ, мысалы, жаңа басында айтып кеттім ғой, 200 километрден астам мүлдем жол жоқ жерлер. Сол жақтар кетін, старый аэропорттың көп жерлерінде жаңа жолдар енді барып жатыр. Жұлдыз шағын ауданы бар, мысалы. Мына Тарарабочий, ол жақта көп жолдар жоқ. Олардың бірақ көбінің 90%-ға жуық сол жол жоқ жерлердің жобалық сметалық құжаттамалары дайын тұр. Полностью жаңағы сараптама қорытындысын алып, барлығы дайын тұр. Енді жаңағы сол қаражатқа келіп тіреледі барлығы да. Қаражат болатын болса, олардың барлығы да жүзеге асады. Жалпы биылғы жылы осы қалашілік жолдарға бөлінген қаржының көлемі қандай? Қазір енді мынау жаз мезгілі нағыз жұмыстың қауырт қызатын уақыты, жауын шашынға жеткізбей жасалып аяқталатын жолдарға қатысты бөлінген қаржы қазіргі таңда қалай беріліп отыр ма? Қаражат енді сол жаңа басында айтып кеттім. Бүгін таңда биыл бізде сол ең басты сол жаңа орташа жөндеуге көзделген болатын, сол енді оның жаңа 70%-ына ақша беріліп тұр. Енді ол суммасы сол 3 миллиардқа жақын ақшаны құрап тұр қазіргі таңда. Енді осылай. Ерлан Ерғалиұлы, жол мәселесі болғасын біздің көрермендерімізден сұрақтар келіп түсіп жатыр екен. Алдымен сұрақты тыңдап алып жауап берейік, сосын сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз, сұрағыңызды қоя берсеңіз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Мен мына 4-ші микрорайон 8-ші үйдің тұрғынымын. Мына Азғана Ахметова Амангелді дейтін зейнеткер. Мына 4-ші микрорайон 4-ші шағын ауданның ішінде ішкі жолдардың оңдау жұмыстары жүріп жатыр. Соны қай мекеме жүргізіп жатқанын білгім келеді. Біріншіден, мен өзім жоғары білімді құрылыс инженерімін. Үйлердің 12-сінен бүгін үйлердің 18-і ме? Саусағынан соққан жоқ шын. Солай тұр. Ол қандай мендігі тұрғын үй коммуналдық шаруашылық тарапынан қандай шара алынып жатыр, келіп жатқан бір адам жоқ тексеріп. Енді бұл жолдың қайда, автордың назары қайда, тапсырыс беруші тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы қайда? Осыған жауап алғым келеді. Жақсы, рахмет. Мен де бұл сұрақты қояйын деп жатыр едім. Жалпы жолдар салынып жатыр. Салынып жатырған жолдардың сапасын кім бақылайды, кім қадағалайды, нәтижесі қалай болып жатады? Мысалы, жауапсыз мердігер деген болады. Жаңағы кейде өздерінің жасаған жұмыстарына қатысты комиссия қабылдап алғанда көңіл көншітпейтіндей жаңағы жолдың сапасына қатысты теріс жаңағы баға беріліп жататыны белгілі жайт қой. Бізде қазіргі таңда мердігерлерге қатысты жұмыстар қалай, жалпы мердігерлер қайдан, кімдер, осы енді мемлекеттік сатып алу заңы бойынша тендермен ұтып алады ғой, енді көбіне белгілі мәселе бұл. Жаңағыдай неге кешеуілдеп салады, енді тұрғындардың да кейде жол аяғы енді жүріп тұратын жерлер болғандықтан осы мәселеге қатысты өз пікірлерін айтуға құқы бар ғой. Бұған қатысты не айтасыз? Жаңағы ағамыздың сұрағы енді 4-ші шағын аудан толықтай енді аулалардың ішкі жолдарын ол 2023 жылғы жоба, 2024 жылға өтпелі жоба. Оны деген Шайық Сити деген мекеме ұтып алған.
Енді бүгінгі таңда... Жайық сети, бұл жергілікті осы өңіріміздегі мердігерлер. Иә, мердігер мекеме. Жаңағы, жаңағы, қазіргі таңда енді, мына су тасқынына байланысты, көптеген нәрселер жетіспеушілік болып жатыр қазір енді. Жаңағы ПГС мәселесі болсын, одан басқа жаңағы тағы да сол бар жүр болатын болса да оның барлығы қатарласып жүріп жатқасын, кішкене сол мәселелер болып жатыр қазір енді мердігерлерде. Кешеуілдеп жатыр. Кешеуілдеп кішкене. Енді одан бөлек бізде мына ұлттық жол сапа орталығы деген бізде мекеме бар. Сол мекемемен келісімшартқа отырылды 3 жылға. Жол активтер сапасы. Ол қандай да бір жол салынатын болса, алдымен олар деген шығып, асфальттың жаңағы или толық күрделі жөндеу, или жаңағы қайта құру жұмыстары болатын болса, жаңағы шебін болсын, қиыршық тастар болсын, жаңағы гравий болсын, соның бірінші составтарын алып зерттейді. Лабораториядан өткізеді. Асфальт түсетін болса, жаңағы средний орташа жөндеу болатын болса, оның деген асфальттың бірінші салмастан бұрын асфальтын алып, содан лабораториядан өткізіп, асфальттың жаңағы сапасын береді. Содан кейін түскеннен кейін оларда жаңағы өздерінің жаңағы снип неге сәйкес керін дейді, жаңағы бұрғылау жұмыстарын жүргізіп, қалыңдығын асфальттың қаншалықты сапасын нормаға сәйкес емес пе, соның барлығын сол мекемемен бізде тығыз байланыстамыз бүгінгі таңда. Енді көбіне бұл жаңағы жол активтерінің ұлттық сапасын зерттейтін, жаңа бақылайтын, қадағалайтын орган ретінде олар көбіне мердігерлер алдымен келісім шарт жасауы тиіс екен. Кейде келісім шарт жасамайтын да мердігерлер болады деп жатады. Осы мекемеден басқа тағы да жаңағы енді бізде қазір халық қалаулылар бар, депутаттарымыз бар деген сияқты, үкіметтік емес ұйымдарымыз бар, мониторингтік тобымыз бар деген секілді. Олардан басқа да бақылайтын адамдар бар ма жалпы? Енді жоба болғаннан кейін оның жаңа техникалық бақылау, технадзор деп айтылады, техникалық бақылау. Жаңа ағамыз айтып отырғандай технадзорлар қайда деп? Енді ол мысал деген жаңағы, ол жаңа ағамыз айтып отырған, ол орташа жөндеуге жатпайды, ол ағымдағы жөндеу. Благоустройство дворов, текущий ағымдағы жөндеумен жасалып отырған, ол жерде технадзор болмайды. Ағымдағы жөндеуге технадзор қарастырмаған. Мысалы енді түсініктер тілмен айтып кеткенде, мысалы бір асфальт тесіліп қалып, соның орнын жамайтын біздер жаңа конкурсқа билет етеміз, оны ұтып алған компания, олардың араларында технадзор болмайды. Олар жаңа сондай бағытта жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Енді көрермендердің тағы бір сұрағына назар аударсақ дейміз. Саламатсыз ба дейді, Зашаған кентіндегі Серікқали Жақыпов көшесінде екінші асфальт салынған жоқ. Адам жүретін жол жоқ, машиналар қатты жүреді. Адамдарды қағып кетіп жатыр, жол көлік оқиғалар болады дейді. Осыны қадағалайтын адам бар ма дейді. Жаңағыдай жол әбден аяқталғанша, жолдың құрылысы біткенге дейін, жалпы енді көліктердің жүруіне осындай қалай рұқсат берілген бе? Енді жолдар жауып қойып отыра алмаймыз. Жоқ, жалпы жаңағы жолдардың не жол жұмыстары басталған кезде жалпы ең алдымен жаңағы бұқаралық құралдық ақпараттардың көздеріне хабарлама беріледі. Осындай көшеден жаңағы күрделі жөндеу болсын, орташа жөндеу болсын, жол жұмыстары жүргізіледі. Уақытша ыңғайсыздықтар болады. Мысалы жаңа автобустар жүретін болса, олармен келісімдерін алып, мысалы ол жаңа автобустардың жүретін бағытын бұрып, жалпы барлық халықты хабардар етеді. Енді ол жол түскеннен кейін біздерде біріншіден енді шыны керек біздің басымыздан енді көріп жүрік қой, жол болғанша дейін жол сұраймыз мысалы. Жол түскеннен кейін сол жолда өзіміз сол жаңағы білінбеу үшін, сапалы аяқталу үшін. Жоқ, мысалы 60-пен жүретін, 40-пен жүретін жерде, мысалы 70-пен, 80-пен жүретін, сондай нелер жаңағыдай. Енді ол кішкене сол жағынан өзімізден де енді реттеліп, дұрысталып, сол бағытқа енді дұрыс көзқараспен қарап. Өйткені жол салынады, мысалы деген,
жол салынгандан кийин балалар сол жолго ойнойт мисалы. Көптөгөн балалардын барлыгы энди кызык көрүп сол жерде чыгат, сол кезде сондай жанагы келеңсиз окуялар болуп жатат. Энди муну болдурмас максатында энди биздерде бөлүм менен жанагы жол кедергиси жатканда адамдардын жаяу жүргүнчүлөрдүн жолдо катар салына ма? Көптөгөн көчөлөрдө ошо сурак тургундарды мазалайды. Азыр жаяу жүргүнчүлөрдүн жолун мен жанагы курулуш жумуштарына байланыштуу билдирип кететин, жооп тастайтын мердигерлер бар азыр. Мен сизге түшүндүрөйүн. Жанагыдай мисалы агымдагы жөндөө, орташа жөндөө деп мен бөлүп отурмун го, күрдөлүү жөндөө жанагы сосын кайта куруу деген. Кайта куруу, реконструкция, күрдөлүү жөндөө это капитальный ремонт. Осы күрдөлүү жөндөө менен жанагы кайта куруу жумуштары болсо, ал жерде обязательно жанагы тротуар каралат. Тротуар жанагы толуктай жанагы электр шамдары толуктай каралат. Арык жүрүп керек болсо, арыгына дейин жанагы баарлыгы сплошной сол жерден чыгып кетүү үчүн сонун баарлыгы каралат. А энди мисалы агымдагы жөндөө менен орташа жөндөө жана айтып аткан. А ал жерде тек гана сол көшөгө катыштуу нерсе болду. Ал жана тротуары, жарык шамдары ал жерде. Ал жерде эчтене каралмайт. Мына Зашаган кенти боюнча агымдагы жөндөө жүрүп атыр азыр. Агымдагы жөндөө. Ал агымдагы жөндөөдө тротуар каралмайт. Ал тротуарды башка жанагы кошумча каражат суратып сол убакта салат алар. Энди өзүңүз билесиз, азыр калада көп кабаттуу үйлөр салынып жатыр. Осы шагын аудандар пайда болуп жатыр. Сол көп кабаттуу үйлөрдүн арасындагы жаңагы айтып жатырган жолдор азыркы таңда калай салынып жатыр? Көптөгөн тургундар осы убакта сурак кой деп жатат. Жаңагы биздин аулаларыбыз абаттандырып, кашан көгалдандырат, кашан дурус жолдор салынат деген секилди. Не болмаса касынан экинчи бир курулуш башталганда салынып кеткен жолдорго өзүнүн зыянын тийгизип жатат деген сурактар болот. Буган катышты эмне айтасыз? Жаңа энди сизге басында жаңа айтып кеттим го, 4 ыкшам аудан жалпылама солордун ишкилик жолдорун жасоо боюнча энди бүгүнкү таңда жумуштары жайлап-жайлап башталып жатыр. Энди жол ал жерде энди ишкилик жолдорда эң биринчи жолдордун жаңагы әлеуметтік, мысалы, школа, мектеп болсын, бала бақша болсын, сол шағын аудандағы сол жерге қатысты нәрселер ең алдымен жасалады. Содан кейін аулаларға көшеді, аулалар жасалады. Енді қазір таңда мен сізге мысалға келтіре аламын. Мысалы, Северо-Восток шағын ауданын айта аламын. Северо-Восток шағын ауданы Кублейдің жанына Цалковский көшесінен Кублейдин жаны менен мына производственный деген көчө бар, соган чыгат. Производственный көчөгө чыгат, мына автопарктын мосту бар го, үлкен мост, соган косатын жол. Ал энди халыктын сурансы боюнча. Өйткени мына Абылкайыр хандагы мисалы мына машина өтө көп, азыр сону азда болса да несин азайтат да. Жана Жылаевка кететин болса, сол жерден буруп тике Жылаевка чыгатын сондай мүмкүндүк болот. Казыр таңда ал жерде энди облус орталыгында азыр айналма жолдор көп. Айналма жол. Бул энди көлүк жүргүзүүчүлөргө де убактын алмай, жаңагы энди багдаршамдарда көп туруп калмай деген секилди ушундай мүмкүндүктөр карастырылып жатат. Энди муну көрөрмөндөр билет деп ойлойм. Өйткени бул энди бул жоспарлуу жумуштун жүзөгө ашып жатканына да бир аз убакыт болуп калды. Өйткени айтайын, тагы да кандай ушундай айналма жолдор салынат? Өйткени мына казыркы таңда калабызда машина көлік құралдары өте көбейді қазір таңда. Сол себепті мына таңертең жұмысқа баратын кезде, жаңағы обед уақытында, кешкі уақытта жұмыстан шыққан кезде кептеліс, иә, сол мақсатта жасалып жатыр қазір таңда. Енді жаңа сіздің басыңызда сұрап кеттіңіз, бізде мердігер мекемелер енді қазір таңда Адаларна деген мекеме бізде жұмыс жасап жатыр. 2017 жылдан бері осы Орал қаласында. Одан бөлек өзіміздің мердігер мекеме ДСК приоритет деген мекеме, олар жұмыс жасап жатыр. Айдана деген, Ануш құрылыс, жаңағы Жайық Сити. Сондай бізде бүгінгі таңда мердігерлер мекемелер жұмыс жасап жатыр.
Осы кезге дейін жосықсыз мердігер болып танылғандар бар ма жалпы? Сотқа беріп, өздеріңіз осы мәселені шешуге қатысты жосықсыз мердігер деп танылған. Осы мердігерлердің ішінде... Болды. Үху. Болды, бар, болды. Енді ол уақытта сондай өзінің мердігерге жаңа уақыт беріледі. Мерзімді аяқтау. Мерзім беріледі, ескерту беріледі. Енді сол талаптардың бәрін орындай алмай. Жаңа біз белгілі себептермен сол жұмыс жүргізе алмай, сондай мекемелерден жолдарын тартып алып, жаңа мердігер мекеме олар жаңағы... Күші жетпей атады. Иә, жоқ, жаңағы... Бірнеше... Сот арқылы олар деген жаңа, жарамсыз недобросовестный дейді ғой, сондай бағытқа деген... Жосықсыз мердігер, сондай бағытқа түсті. Тағы да көрермен сұрағына назар аударсақ дейміз. Қайырлы кеш, строитель. 35-37 үйлерге барар жол, жаңбыр жауғанда телеге теңіз болады. Неге үйлердің арасындағы жолдарға көңіл бөлінбейді дейді? Жалпы енді биылғы жыл қай жаңа айтып жатырсыз ғой енді? Строитель шағын ауданы бар, жаңа айтып кеттім. Осы келесі аптада сол жердің тұрғылықты тұрған халқымен, сол жердің депутаттарымен кездесіп, сол бағыттарын бастағымыз келіп отыр. Ал келесі аптадан бастап. Жоба басталады келесі аптадан бастап. Енді жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, мынау жаяу жүргіншілерге қатысты жолдар, енді сол жол құрылысы салынған кезде, ол жаяу жүргіншілердің жолы міндетті түрде салынады, арықтар міндетті түрде салынады деп. Енді қазір соңғы кезде білесіз ғой, ауруханалар салынып жатыр, жаңа ықшам аудандар пайда болып жатыр, мектептер салынып жатыр, әлеуметтік нысандар бар деген секілді. Осыларға кіреберіс жолдар, жалпы халық көп баратын жолдар, өзіңіз айттыңыз жаңа магистралды жолдар деген секілді. Биылғы жылы қандай жаңағы әлеуметтік нысандар бар, олардың жолдары қалай болмақ? Енді бізде жаңа ағымдағы жөндеу екіге бөлінеді жалпы. Оның біреуі сол жаңағы жаяу жүргінші жолы. Енді жаяу жүргінші жолын қазіргі таңда Руженикова көшесі толықтай бір жағымен мына рельс Жылаевтан өтетін рельстан темір жол өткелінен бастап Гагарин көшесіне дейін бір жағымен қазіргі таңда жұмыстар жүргізіліп жатыр. И сол Гагариннан Мескемет конечно остановка соңғы аялдамасына дейін Мескеметқа дейін бір жағынан сол жаңағы жұмыстар бар басталды. Енді егер де тағы да сол бізде өзімізде бекітілген жоспарға сәйкес сондай көшелерге жаңағы жаяу жүргінші жолдар жүретін болады. Енді жол салу өз алдына мынау көбіне бордюрларды ауыстыру, кейде мүжіліп қалған, ескірген деген бордюрларды ауыстырады ғой, енді өзіңіз білесіз ғой. Әсіресе мынау орталық көшелерде мынау жарық орнату кезінде сондай кезде көбіне енді байқаймыз, бордюрлар жиі ауыстырылады. Соны ауыстырып жатқан кезде керемет салынған жолдарды бүлдіретін мердігерлер де бар. Бұған қатысты жалпы бақылау, қадағалау кімнің тарапынан болады және мердігерлерден қалай осы жауапкершілікті талап етесіздер? Енді жаңағы бордюрлар деп айтып отырсыз ғой, бордюрларды ол біріншіден бізде енді табиғаттың енді жаңағы қатты аяз, салқын, қатты ыссылық сол кездерде, сосын жаңағы мына біздің қаламызды тазалығын жаңағы қыста қар ыңғырады, жазда сыпырады, сол кездерде жаңағы техникалар жаңағы сындырып не істеп кетіп жатады бордюрларды. Сондай жағдайда оны қайтып бордюрларға қардың көп түскен кезінде шығып кетіп жататын көліктер де болады бордюрларға. Сондай жерде сол уақытта біздер жалпы мына ағымдағы жөндеумен сол бордюрларды ауыстырамыз. Енді ауыстырған кезде жаңағы жолды да бүлдіріп алатын уақыттар болып жатады. Соның барлығы енді жалпы мердігерлермен сол жерде келісіп, жаңағы өкім беріліп, қай жерде жасалып жатса сол жерде сол жерден өкім беріп, соның артынан енді жасатып жатыр қазіргі таңда. Ондай енді оқиғалар болып тұрады.
Енді жолдың жаңа айтып отқан ағымдағы жөндеу жұмыстары жүретінін білеміз. Ағымдағы жөндеу нешін жүрет? Жолдың сапасы дұрыс болмағандықтан жүрет. Көбіне мынау енді жаңбыр, жаңа қар болады. Сондай кездерде жаңағы шұңқырлар пайда болады, шашырап кетіп жатады, ескі асфальттар төселген жерлер болады деген секілді. Көбіне осындай мәселелерде көлік жүргізушілер тарапынан көбіне кінә айтылып жатады. Осы мәселе қаншалықты деген секілді, неге ескерілмейді деген секілді. Жалпы осы мәселемен тұрғындар кімге қалай байланысып, өздерінің талап арыздарын, шағымдарын кімге беру керек? Жаңағыдай қосымша сізге тағы да айта кетейін. Бұл бізде енді ең біріншіден ауа райының жаңағы қатты ыстық болады, қатты салқын болады. Сол одан бөлек интенсивті көшедегі машинаның көптігі, одан бөлек жаңағы үлкен техникалар. Біреулер мысалы ауыр жүк көліктері кейде орталық көшелерде жүретін көреміз. Иә, ол өйткені жаңағы үй салады. Енді жеке үй салады, оған енді техника кіргізу керек. Жану жағар май бекеттеріне барады. Арнайы қоймаларға тауар әкеледі. Тауарлар әкеледі. Вот біздің мысалы қалалық көшелер ондай үлкен техникаларға жоспарланбаған. Ол тек қана жеңіл машинаға дейін жоспарланған. Солардың жүріп кеткен жолдарынан салдарынан бізде жолдарымыз бұзылып жатады енді. Жасыратын жоқ. Сол себепті ағымдағы жөндеу деген бізге керек. Өйткені енді ол деген енді жаңағы жаңа қалашылық жолдарды үлкен ауыр көлік жүк көліктер үшін ақылы жасауға болмай ма? Ондай жалпы ұсыныстар, пікірлер болды ма? Жалпы қай-қай қала болсын, қай-қай жерлерде қала ішіне үлкен жүк көлік кірілмейді негізі. Олар айналма жолдармен жүреді. Айналма жолмен жүреді, иә. Енді оларды жаңағы кіру себептерінің тоже енді өздерінің нелері бар да, бір шарттары бар да, енді кіреді жаңағыдай барлығының сондай нелері бар енді. Жалпылама тауар түсіру керек. Тауар, иә, сондай бір шұғыл медицина дәрілер келіп жатады жаңағы үшін, сондай бағытта кіреді олар енді. Оны оларды кіргізбей тағы да болмайды жаңағыдай. Сондай бағыттар енді жалпылама. Енді жалпы алдағы жылдың еншісінде биылғы жыл жұмыстар енді жоспарланған жұмыстар өз мерзімінде аяқталады деген ойдамыз. Алдыңғы жылдың жаңағы жоспарлары хақында, алдағы міндеттер хақында айтып тұрсыз. Енді 25-ші, 24-ші, 25-ші жылғы жобаға бізде бүгінгі таңда 40-тан астам жоба бар. Енді ол енді сол қаражатқа келіп тіреледі. Оның біздер деген жаңа айтып отырмын, сараптама қорытындысын алып жаңағы жобалық сметалық құжаттамасы дайын тұр. Олардың барлығы қайта құру. 40 көшеге асфальт жабын түседі, қаражат бөлінетін болса. Ол мысалы дым жоқ көшелер жаңа айтып кеткен басында. Сондай мысалы мүлдем жол жоқ көшелер. Сондай жобаларымыз бар, жоспарларымыз. Одан бөлек мысалы мына жол асты адам өтетін Жол өткелдері, иә. Жер астымен. Иә, олардың да барлығының тозығы жетіп тұр. Оларға да сол биыл жобалық сметалық құжаттама жасақтап, жаңағыдай жол көлік оқиғаларын жалпы болдырмаудың ең бірінші кезектегі енді осы жол, жаңағы жер асты жолдары ғой. Көбіне енді жабылып қалған, керексіз болып қалған. Оларды да қайта жаңғыртып, қайта жаңғыртып, әрине. Олған да сол жаңағы жоспарымызда бар. Енді одан бөлек орташа жөндеуді жасағымыз келеді жаңағыдай. Көп жерлерге тағы да алдағы мақсатымыз бар. Барлығы сол қаражатқа келіп тіреледі. Қаражат қосым бөлініп, мемлекеттен қолдау болып, бөлініп жақсы істесе жұмыс жүреді деп ойлаймыз. Енді биылғы жылы су тасқынына байланысты көп деген жұмыстарға енді жаңағы кішкене кедергілер келіп жатырған болар. Десек те біздің білуімізше жоспарланған бөлінген бюджеттің қаржысы сол мақсатты жұмсалып жатыр деген уәж айтады. Көбіне енді атқарушы билік, өкілетті органдар көп ешқандай біздер енді осы су тасқынына байланысты бөлінген қаржылар бір арнайы бір жаңағы қорлар арқылы халықтың, жаңағы Қазақстан халқының қоры дейміз, жаңағы үкіметтің арнайы бөлінген қаржылары есебінен салынып жатыр. Бюджетке бөлінген жаңағы осындай мақсатты жұмсалатын қаржылар, олар мақсатты игеріледі деген жаңағы осындай
сенімдесіз. Иә, осындай түсінік бізге берді. Енді ол жаңа мен енді негізі жоспар бойынша айттым ғой мен 20 орташа жөндеу жасалу керек еді жаңа 4 ішкі үлгі жолмен. Одан бөлек жаңа тағы да мен олар жасалмай жатыр. Кішкене сол жағынан менде азынап не бар. Енді одан бөлек жаңағы қайта құру жұмыстарымыз бар жаңағы сол оның барлығы сол кішкене аздау болса кедергі бар негізі. Жақсы енді Ерлан Ерғалиұлы бүгін біздің студиямызға келіп осы қалашылық жалпы қаланың көшелерінің жолдарына қас жасалып жатқан жұмыстар хақында толыққанды ақпарат берген үшін алғысымызды айтамыз. Әр істелген жұмыс нәтижесін берсін. Халықтың енді жол ең бірінші кезектегі сұрайтын мәселесі ғой. Осы жолдарымыз сапалы өзінің уақытында мерзімде аяқталып жұртшылыққа табысталсын деген үміттеміз. Енді Бөкенбек көшесінде болашақ ауданында жол бойындағы су ағызатын жаңағы кольцы дейді ғой, солар ауыстырып жатыр, солар дұрыс жасалмай жатыр. Сонда бір бақыласаңыздар деген тілек айтыпты. Енді сізге рахмет дейміз. Өкінішке орай біздің уақытымыз аяқталды. Әрбір көрерменнің сұрағына жауап бердіңіз деген ойдамыз. Рахмет сізге. Құрметті көрермендер, біздің бүгінгі хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.